Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Әлемде тұңғыш рет ғарышқа ұшқан Юрий Гагарин 80 жасқа толды. Биыл 8 наурыз күні туылады деп күтілген 15 сәбидің екеуі дүниеге келді. Мальчик, Қарағандының бір топ тұрғындары балалар алаңына ортақтасқан көлік тұрағына наразылық білдіруде. Нам приходится вот или так вот обходить в школу, или вот так вот. Әлемде тұңғыш рет ғарышқа ұшқан Юрий Гагарин 80 жасқа толды. 108 минут бойы жер шарын айналып ұшқан ғарышкердің туған күніне орай әуе саласында қызмет етіп жүрген ізбасарлар мен 91-ші мектептің кадет сыныбының оқушылары ғарышкер ескерткіш алдына гүл шоқтарын қойды. Бүгінгі күні қазақ халқы тоқтармен мақтанса, әлем жұрты Гагариннің туған күнін тойлауда. Қаламыздың 80 жылдық төл мерекесімен құрдас келген ғарышкерді бүгінгі ұрпақ сағына еске алуда. Көрші Ресейден келген қонақтармен еліміздің ғарыш айлағы қызметкерлерінің басын қосқан Мағрифа Гарибекова жасөспірімдер санасын ғарыш әлемімен сусындату қажет дейді. Енді Гагарин аспанның қақпағын бірінші ашып, соны бізге қанша біздің ғарышкерлеріміз ұшып, нау біздің қай салада болмасын көмектерін өздерін көрсетіп жатыр. Қазақстанның екі ғарышкері Тоқтар мен Талғат, олар да бар. Сондықтан біздің Қазақстанда ғарыш саласындағы істеліп атқан жетістіктері өте көп. Оны айта беруге қазір уақыт өте тығыз. Сондықтан мен осы Қазақстан ғарыш саласындағы жетістіктерін жасөспірімдердің санасына салып, соларға шара өткізіп, соларға мен мақтан тұтып істеліп атқан жұмыстың бәрін айтып жүрмін. Қазақстан ғарыш айлағы одағы болашақ ғарышкерлердің білім алуына кадет сыныптарын ашып, саналы ұрпақ тәрбиелеуге үлкен үлес қосуда. Ғарыш кеңістігіне алғаш жол салған Гагарин аталарын еске алу кешіне қаламыздың 91-ші мектеп кадет сыныбы оқушылары да атсалысты. Бүлдіршіндердің ұстазы Амангелді Хасенов осындай жиындарға келуге әркез дайын екендігін жеткізді. Бүгінгі шара мына космонавтика күніне арналған. Бұл біріншіден балаларға біздің беріп отқан тәрбиеміз патриоттық тәрбие. Енді мынау Мағрифа Аманбекованың арқасында осындай іс-шаралар өтіп жатыр. Біздің кадет сыныбы әрқашанда осындай іс-шараларда қатысып отырады. Енді өз міндетіміз деп ойлаймыз, енді осы балаларға патриоттық тәрбие беру. Кеңес одағының батыры ұшқыш ғарышкер Юрий Гагариннің даңқы өшпес мұра болып қалмақ. Жыл сайын атап өтілетін мерекеге атсалысуға кадет сыныбы да дайын екендіктерін жеткізді. Мы очень рады, что нас сегодня пригласили на это мероприятие, то что мы все увидели много космонавтов с Америки, с России. Мы очень рады, что мы участвовали и в этом году, и в прошлом году. У нас в прошлом году тоже приглашали на это мероприятие. Также мы увидели. Посещаем разные мероприятия про космос. Вот, ходим в различные музеи космонавтики. Мы патриоты. Әлем халқы атойлап еске алып жатқан ғарышкердің жеткен жетістігіне орай қаламызда ұшқыш мұражайда өз қызметін атқаруда. Тарихта ғылымындағы Қасым ханның қасқа жолы дегендей Гагарин салған ғаламшар жолы мәңгілік ел жадында. Мейрамгүл Салқынбаева, Мақсат Бесенаев, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Әйел ана, әйел өмір, әйел тіршілік өзегі. Биыл 8 наурыз күні туылады деп күтілген 15 сәбидің екеуі дүниеге келді. Дәстүрге айналған шара бойынша қала әкімі Мейрам Смағұлов жас аналарды мерекесімен құттықтап, сыйлықтар табыстады. Көңіл шуағына мейірім төгілген аяулы жанның өмірден алар несібе жемісі алтын босағасы мен сүйкімді перзенті болар. Осы бақытты сәті 8 наурыз мерекесімен тұспа түс келген аналар қала әкімінің назарынан тыс қалмады. Аналарға құрмет көрсеткен қала басшысы базарлығын дала келіпті. Дәстүрлі күні Мейрам Смағұлов жас аналарға гүл шоқтары мен балаларына ойыншықтар табыстады. Бүгінгі таңда екі сәби осы дүниеге келді. Негізінде адам баласы анасынан туады, анасының сүтімен анасының қолына тәрбие алады. Сондықтан өте жақсы дәстүр, меніңше
негізінде күнде 10-15 сәби осыны үйреніп кетті. Михайлов клиникасының перинатальды орталығында дүниеге 15 сәби келеді деп күтілсе, оның екеуі туылған. Бірі ұл, екіншісі қыз. Жас аналар мен нәрестелердің денсаулығы бір қалыпты өрінеді. Мальчик Мурсипова и Мусабекова, девочек. Хорошо. Наш перинатальный центр обслуживает в основном самую тяжелую акушерскую патологию по всей Карагандинской области. Мы выхаживаем недоношенных детей. Но хотелось бы на самом деле сказать большую признательность, большое спасибо за такое внимание, за такое понимание. Нашим женщинам было очень приятно. Всегда мы ощущаем поддержку. Алтын құрсағынан адамзаттың алыбы жаратылған асылананың жүрегі үлкен. Жүзі мейірімді, қолы қайырымды. Әрқашан аналарымыз аман, сәбилеріміз көбейе берсін. Гүлназия Мерханқызы, Олжас Ғаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Халықаралық әйелдер мерекесі қарсаңында Пришахтинскідегі мәдениет сарайында қаламыздағы көп балалы аналар марапатталды. Алтын асықтай, алты бала тәрбиелеп өсірген аналар күмістен алқа тағып, әкімнің қолынан сыйлық алды. Салтанатты кешке әйгілі өнерпаздар шақырылып, мереке иелеріне өнерлерін көрсетті. Ізгіліктің нұрын сеуіп, мейірімділіктің үлгісін көрсететін әйел аналар әр салада қызмет атқарып, еліміздің дамуына қызмет жасауды. Сонымен бірге әрбір жанға әлемнің жарығын сыйлап, денсаулығы мықты, білімді, мәдениетті ұрпақ тәрбиелеуде осынау асыл жандардың міндеті. Қала әкімі Мейрам Смағұлов шаһарымыздың өркендеуіне нәзік жандылардың да үлес қосып келе жатқанын атап өтті. Ел болашағы өскелер ұрпақты тәрбиелеп, өсумен қатар қоғамдағы тұрақтылық пен тыныштықты сақтау және егеменді еліміздің әлеуетін арттыру мақсатында елеушіз үлес қосып келеді. Төтенше жағдайлар қызметіндегі әскери міндетін өтеушілер өз аналарына деген ыстық ықыласын білдіріп, әннен шашу шашты. Шара аясында қала әкімі қанаттыға қақтырмай алты баланы аяла өсірген алты анаға күмістен алқа тақты. Күләйша Гаипова алты баланы жеткізіп, ұлын ұяға, қызын қияға қондырған бақытты ана. Гаипова Күләйша Айтқұловна. Ваше поздравление. Сахнада Кустанбаева Малика Амангелдіқызы шақырылады. Көп балалы аналар мерекелік кештен құрметті қонағы болды. Еліміздің белгілі өнер иелері де ән айтып, би билеп, мерекелік кештің көркін қыздырды. Жаңабек Нарф, Олжас Ғаббасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Бір қолымен әлемді, екінші қолымен бесікті тербеткен әйелдер қауымы атқарған жұмыс жоқтың қасы. Бұрымды қыз түгілі білекті азаматтың қолынан келе бермейтін спортқа да өз үлестерін қосатын осы әйелдер. Ал электр желісін жөндеу жұмыстарын тиянақты істеп келе жатқан нәзік жандылар туралы аз айтылып, ажырланады. Осындай жандардың бірі Қарағанды жарық мекемесінде қызмет атқарып келе жатқан Күләш Қалмағанбетова да өз кәсібінің шебері. Электромонтерға зор денсаулық, есту, көру қабілеттілігі жақсы және жылдам шапшандылық болу керек. Бұл кәсіп адамнан кабельдік сызықтарды монтаждау және демонтаждау уақыты кезінде ұқыптылықты, сақтықты, зеректікті талап ететін көрінеді. Сейчас я получила команду установить тележку в ремонтной палате. Я выкатила тележку и установила ремонтную. Кәсіби мамандылық жарқын болашақ кепілі электромонтер ғимаратта сондай-ақ ашық жерде жұмыс істей алады. Көптеген технологиялық операцияларды орындау механикаландырылған. Күләш Қалмағанбетова тоқ желісін жөндеп, нанын тауып жүргеніне 17 жылдан асқан. Аталмыш кәсіп бүгінгі таңда жоғары сұранысқа ие, тұрмыстың кез келген саласына өте қажет, дейді монтер. Я считаю, после реконструкции наша станция преобразилась, созданы бытовые условия, все электрооборудование 110 кВт и 10 кВт обновлены, то есть новое оборудование. И когда оборудование на подстанции работает исправно, и по, как сказать, тогда, я считаю, может с этой работой женщина справится. Тек жұмысқа ғана емес, үй шаруасына да пысық Күләш барлығына үлгеремін, дейді. Саясатқа да, бала тәрбиесіне де араласа білген әйелдер қауымын келе жатқан мерекелермен құттықтауды да ұмытпады.
Женщины у нас, электромонтеры по обслуживанию подстанции, которые проработали 40 с лишним, 20 с лишним лет. Вот. Сейчас находятся на заслуженном отдыхе. Всех поздравляю. Желаю здоровья, счастья, благополучия в семье. И чтобы этот праздник всегда сопровождался только хорошими намерениями. В каждом доме было благо. И самое главное – здоровье, крепкого здоровья нашим женщинам. Тіршіліктің аласапыран тартысында қиыншылыққа мойымай, өзінің меңгерген кәсібінде жоғары деңгейде атқарып, отбасының күйбең тірлігін де дөңгелетіп келе жатқан Күләш апамыздың үлгілі өмірі жас ұрпаққа өнеге боларлық дүние. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жамбылдың жасын берсін деген қазақ халқының ұлы сөзі мәңгілік ел аузында. Осы сөздің дәмін татқандардың бірі Үміткер ауылының тумасы Майдаш Абдықадырова 90 жаста. Көп балалы ананың атаулы мерекесіне куә болған тілшіміздің бейнематериалын көріңіздер. Майдаш Абдықадырова өмірінің 40 жылын ұстаздыққа арнаған жан, талай балаларды тәрбиелеген қария, тағдыр тоғыстырған жолдасы Ибрагим Садықовтан ерте айырылады. Отағасының дүниеден қайтқанына биыл 25 жыл болыпты. Өткен күнге бет бұрған әжеміз жастық шағын былайша еске алды. 1943 жылдан бастап, оңды бітіргеннен кейін мектепте мұғалім бөрдім. Сосын завышына алмасының жемпейіне түсіп, жасыз завышын оқып, жемпейді бітірдім. Содан семьялы болғасын, 5 балам болды. Атенем, шал кемпір бар, ауылда тұрамыз, сапқоз, мал бағасыз, барлық шаруа қолға қарайды о кезде, сүбеттілігі дегенде жоқ о кезде жарым. Сондай қиыншылықтың ішінде жүріп, істеп, міне, енді 40 жылдай істедім ғой жарым. Неде, әлгі Қазақстанның еңбегісі кірген мұғалима атағын алдым, орден наградтарының бірнеше өмен наградталдым, тәуағыдай еңбегімді ақтады. Ұрпақтарының амандығын тілеп отырған 5 баланың анасы бүгінде бір немере 12 шөбересін сүйіп отыр. Халық ағарту ісінің үздігі атағын алған әжеміз еңбек жолында көптеген ұлы тұлғалардың көзін көрген, көпті көрген тон пішер демекші Мұхтар Әуезовтің шәкірті болғандығында кеу ананың өз аузынан естідік. Бізде сол Мұхтар Әуезов әдебиеттен берді. Ол кісі есіктен кіргеннен шыққанша жаңағы лекцияны оқып келіп болдым, ал енді сұрақтарың бар ма дейді. Сосын сұрағымыз болса сұраймыз, сұрағымыз болмаса сонымен кетеді. Ертең келгенде папкілерін жасап жүреді, бір 10-15 минуттей. Сосын жаңағы папкілерімізді жасағанда бізге қорытынды жасап сөйтеді. Қарт қариялар үшін өсірген ұрпағының ер жетіп есейгенін көруден асқан арман жоқ шығар сірә. Балалары ұстаз, дәрігер, бөлім бастығы болса, немерелері де жауапты қызметтер атқаруда. Үлгі боларлық отбасы да алғаш дүниеге келген ұлдары аналарының еңбегін мақтан тұтып алғыс айтты. Ата-ана дейді. Бүкіл жақсылықтардың бәрі ол кісілердің бізге, бәрімізге жұғысты болсын. Осы істердің арқасында біздер өмір сүріп жатырмыз. Бұл кісі қасымызда жүргенде бізге үлкен арқау, сүйу, шежіре. Осы кісімен келіп сөйлескенде бір үлкен күш қуат біткенде болады өзімізге. Бұл кісінің үлкен өгесі, өмірге деген жаңағы өмір өткілдері бізге үлкен сондай тәжірибе. Соған біз қуанамыз. Анамыз қасымызда жүре берсін. Қаншама шәкірт тәрбиелеп өсірген әжемізге немере шөберелері әлі де ұзақ жасауды тілейді. Айранда үйіп отырған отбасының үлкені қарт әжеге балалары ән сыйлауды да ұмытпапты. Көргенше анамды аңсаймын толғанам, қабыл ал баланым сәлемін жолдаған. Мирамгүл Салқынбаева, Мақсат Бесенаев, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандының бір топ тұрғындары бүгін тағы да бас қосты. Олар балалар алаңына ортақтасқан көлік тұрағына наразылық білдіріп, оны алып тастауын талап етуде. Айтуларынша, көп қабатты үйдің жанындағы жер телімін осыдан бір жыл бұрын белгісіз кәсіпкер еншілеп алған көрінеді. Ал ашынған жұрттың біраз уақыттан бері айтылған шағымдары әлі күнге дейін нәтижесіз болып отыр. Осыдан бір жыл бұрын ғана мына жер балалар алаңғайы болған. Алайда бүгін асыр салып жүрген сәбилердің үнін есту мүмкін емес. Себебі жер телімінде көлік тұрағы салынып, жан жағы қоршалып тұр. Өкініштісі сол, балалардың ойын алаңын қоршау кезінде тұрғындарға бір ауыз ескерту де жасалмаған. Вот у меня малыши, и
мне приходится их на руках тащить вот сюда. Мало того, что дети на руках, еще сумки, это вообще какой-то беспредел. Былдырғы жылы Тулпар спорт клубы бейберекетсіз салған көлік тұрағының кесірінен халықтың үйлеріне жетуі азап қайналған. Екі қабаттан жасалған темір қоршауларын барлық ауланы айналып өтуге тура келет, дейді ашынған топ. И нам приходится вот или так вот обходить в школу идти, или вот так вот. И бабка прям под трубы влезла. Потому что здесь невозможно пройти. Не дай бог случись какие-то пожары, не дай бог там что-то. Ни с этой стороны, ни с той стороны к дому вообще никто не сможет подъехать. Жиналған жұрт балалар алаңы неліктен қоршалған білу үшін жергілікті әкімшілікке де барған. Бірақ ондағылардан қарағандылықтар жібідзу жауап ала алмаған көрінеді. Это вам надо, вы закрываете. Я чем... Олар бізге ешқандай жауап бермеді, тек қана күтіндер деді. Ал біздің балаларымыз қанша күте алады? Олардың да ойнағылары келеді ғой. Бірақ балалар алаңысыз қалған тұрғындар мәселесіне алаңдайтын жан табылмаған. Ал Тулпар спорт клубының өкілі бұл тұрақ қажеттілікпен салынған деп түсіндірді. На самом деле это мера временная. Бұл автотұрақ өте қажет. Негізі ол уақытша. Уақыты келгенде біз қоршауларды алып тастаймыз. Бірақ бізде барлығы заң аясында. Ол үшін уайымдаудың қажеті жоқ. Алайда көлік тұрағының иелері бүлдіршіндердің ойын алаңы жазда қайта ашылатынына сендірді. Ал оған дейін балаларға әзірге көрші ауланың алаңқайына телміруіне тура келеді. Мейрамгүл Салқынбаева, Беден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кәсіпкерлерге 10 кеңес. Өңіріміздегі шағын және орта бизнес субъектілерін орынсыз тексерістер азайды. Облыстық құқықтық статистика және арнайы есепке алу басқармасынан түскен мәліметке қарағанда, 2 сәуір мен 30 маусым аралығында болатын 4000-ға жуық тексерістен бас тартылып отыр. Таир сауда орталығында өткен жиында кәсіпкерлер бизнес-тірегі атты кеңестерге қанық болып, өз құқықтарын алға тартуды уәде етті. Елбасы шағын және орта бизнес субъектілеріне жалпы кәсіпкерлерге мемлекет тарапынан жүргізілетін ретсіз тексерістерді азайтуды тапсырған болатын. Осыған орай облыстық құқықтық статистика және арнайы есепке алу басқармасы тиісті шаралардың бастамаларын бастап та жіберді. Қаламыздың ірі сауда үйіндегі бутиктер арқылы бизнесін дөңгелетіп отырған кәсіпкерлер жадына кеңестің 10 түрін айтып, заңсыз тексерістерге жол бермеуді баса айтты. Мораторий не распространяется на следующие виды проверок. Это проверки по заявлению самого предпринимателя в отношении его деятельности, финансовой организации, в атомной электроэнергии, радиоактивных веществ, деятельность физических и юридических лиц, занятых в области оборота ядов, вооружения и проводимых в целях устранения действий, несущих прямую угрозу конституционному строю государства. 15000-ға жуық тексерісті жоспарлаған мемлекеттік қызметкерлері биыл тек 4000-ға жуығын өткізіп үлгерді. Бірақ бүгінгі отырыста бас қосқандар кәсіп иелеріне бұдан былай тексер шаралары жүргізілмейтін болатын мәлімдеді. Осыған байланысты көптеген сұрақтар да туындады. В частности, предпринимателями поднимался вопрос о, значит, установке посттерминалов. Это вот в каждом бутике, в соответствии с законом, у каждого предпринимателя должно, значит, устанавливаться вот эти вот посттерминалы. Конечно, они в связи с установкой возникают многие вопросы у предпринимателей. Эти вопросы сейчас обсуждаются в Национальной палате. Мы тоже хотим, вот сегодня взяли у них устные обращения, будем тоже по своей линии направлять, значит, в Генеральную прокуратуру. Облыстық құқықтық статистика және арнай есепке алу басқармасының басшысы Абуәли Саттар сонымен бірге өткен жылы шағын және орта кәсіпкерлерді бірінші ай төтенше жағдайлар департаменті, одан кейінгі ай салық төлеу комитетінің қызметкерлері келіп, орынсыз тексерістер мен бизнестерін жөнді алға жылжытуға мүмкіндік бермеген тілге тиек етті. Осындай олқылықтың алдын алу мақсатында өткізілген шара өз нәтижесін көрсетіп, облысымыздағы кәсіпкерлерді барынша қолдайтынына сендірді. Гүлназия Мейірханқызы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахтер Ақтөбе қазақ футболының қос серкесі келаяқ тобындағы мықтын анықтады. Астана-Арена стадионында суперкубоктың жеңімпаза үлкен футбол маусымы басталды. Бұл айқаста ақтөбеліктердің бағы жанып, жеңіс төрінен көрінді. Астана Арена стадионда ел біріншілігін чемпионы мен кубоктың жеңімпазы Ақтөбе мен Шахтер кездесіп, жүлделі орындар үшін таласты. Сайыстың бірінші минуттарынан ақ жақсы ойын көрсеткен батыс қазақстандықтар жерлестеріміздің қақпасына бірнеше қауіпті сәттерді төндірді.
Бірінші тайм ортасынан қарай Кумуковтың шәкірттері есін жиғандай болды. Команда капитаны Андрей Финонченко мен Мақсат Байжановтар өз жұмын алға сүйреп, гол соғу үшін бар күштерін салды. Маусым алдындағы дайындықта қос команда өз құрамын жаңа ойыншылармен толықтырған болатын. Бұл қарағандылық Шахтердің намысын Қонысбай, Фернандес, Соломов, Мұрзоев есімді футболшылар қорғамақ. Осылайша команданың жаңа құрамы ешкімнен де кем еместерін дәлелдеді. Бүгінгі ойынның бұлай өтуіне Джидичтің шықпағандығының еш қатысы жоқ. Сергей Малыда жақсы ойын өрнегін көрсетті. Джидичтан кем ойнамайтынын дәлелдеді. Ақтөбе командасының да бірнеше белді ойыншылары ойнаған жоқ қой. Ал шабуыл өтінде атой салғандарға бұл қорғаушының мүлдем қатысы жоқ. Ойынның 70-ші минутында ақтөбелік ойыншы Неко Могин қақпасынан саңылау тауып, командасына жеңіс әкелді. Осыдан кейін батыстан келген ұжым кездесуді қорғанысқа бұрып, жеңісті есеп ұстап қалды. Ойын осымен 1-0 есебімен ақтөбеліктердің пайдасына шешілді. Жерлестеріміз тек күміс жүлдені қанағат тұтты. Әрине өкінішті, суперкубықта ұтылғанымыз бір жағынан осы дода ешқандай жарыстарға жолдама бермейді. Мысалы, еуропалық жарыстар секілді маңызды турнирларға. Жеңгіміз келген? Болмады. Биыл былтырғы сияқты арнайы дайындалған жоқпыз. Осыған қарамастан жеңіліске мойымаған Шахтер футбол командасы ендігі кезекте ел біріншілігімен еуропалық додаларда алтын жүлделерге қол жеткіземіз деп жоспарлап отыр. Талғат Қалиұлы, Олжас Ғаббасов, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телернасы. Аптаның басына келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалдырмаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықтар жүзесейік.